Ассалаумағалейкум ағайындар, алдарыңызда Мерседес 212 кузов, 212 272 үштік объеммен қыздырған кезде тықылдаған дауыс бар. Берсек қыздырып дауысын тыңдаймыз. Так. Осындай дауыс бар. Бір шығып кетіп қалады. Берсек көреміз не екен. Бай қызу, бұл жақсы. Жаңында приколдары бар. Берсе ашамыз, қараймыз не болып тұрған. Сосын белгілі болады. Скорее всего, баланс кетіп тұру мүмкін, или на жедел цепи. Жалпы пассажир жақтан шығады дауыс дейтін. Бұйырса, шашамыз, қараймыз. Бірінші зажиганиясын тексереміз обязательно.